Алматыда жұмыссыздарға қолдау көрсету орталығы ашылды. Онда азаматтарды еңбекпен қамту ғана емес, жеке бизнестерін ашуға да қол ұшын береді. Қазір қаладағы Кенжехан және Көкбазар екі теміржол бекетімен Түрксіб жәрменкесінде дәл осындай 5 орталық жұмыс істеп жатыр. Ал адамдар көп шоғырланған аумақтарға тағы 7-ін ашу көзделуде. Жұмыссыздеп келген азаматтар өздерінің қабілеттіліктері, образованиясы, білімі бәрі сәйкес келіп және жұмыс стажы бар болатын болса, біз оларды тікелей жұмысқа орналастыруға бізде мүмкіндіктер бар. Бізде еңбек порталы бойынша және Атамекен қолдау орталығының өзінің жұмыстар тізімі бар. Сол тізім бойынша бір жұмыстардың біз бірнеше жұмыс түрлерін табыстаймыз. Солар бойынша өздері жұмысқа орналастыруға мүмкіндік береміз. Жұмыссыздар мен өзін-өзі еңбекпен қамтығандар 500 000 теңгелік грант ұтуға да мүмкіндіктері бар. Ол үшін кәсіпкерлік саласы бойынша бір айлық курс оқулары керек. Ал қандай мамандық таңдарын білмей жүргендерге орталықтағы психологтар бағыт-бағдар көрсетіп, тегін оқуларға жібереді.